Аймақта соңғы жылдары психикалық ауруға шалдыққан науқастар саны көбейген. Мамандар психикалық ауытқулардың басты себебі әлеуметтік жағдайдың нашарлауы, күйзеліс, депрессия дейді. Жалпы облыс бойынша қазіргі күні 10 мыңға жуық адам есепте тұрады. Жүйке жүйесінің бұзылуы көбінесе ер адамдарда кездеседі екен. Сондай-ақ психикалық ауруға шалдыққандардың арасында жасөспірімдер де бар. Облыс орталығында психологиялық ауытқуы бар науқастарды емдеуге арналған 585 төсектік аурухана жұмыс істейді. Жыл басынан бері 1700 адам стационарда ем алған. Соңғы осы білесіздер, осы 2 жылдан бері осы пандемия жағдайында, яғни адамдарда бұл ауруды, яғни нақты қабылдау сезімі, яғни әр адамда әр бірдей болмайды. Осы пандемия жағдайына байланысты, яғни күйзелістің көбеюі, одан да басқа әлеуметтік жағына байланысты, яғни күйзелістердің көбеюіне байланысты, яғни психикалық денсаулықтың бұзылыстарын алып келетін бұзылыстар көруге болады. Психикалық белсенді заттарға келетін болсақ, осы бір жылдың көлемінде, яғни соңғы тенденция бар, яғни психикалық белсенді заттарды, есірткі заттарын пайдалану, яғни жылдан жылға азайып келе жатыр.